Ресейдің Дзержинск қаласында мерекелік отшашу соңы қайғылы оқиғамен аяқталды. Мұнда пиротехникалық зат қала күнін тойлауға жиылған жұрттың қақ ортасына түсіп жарылып кеткен. Соның салдарынан 64 жастағы әйел оқиға орнында жан тапсырды. Тағы 7 адам жарақат алған. Қазір кісі өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеушілер отшашу ұйымдастырған мекеме қызметкерлерінен жауап алып жатыр.